Жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілер шағында қаламызда апта сайын сенбілік ұйымдастырылатын болады. Өйткені сенбілік қала аумағын тазалықта ұстауға септеседі. Ал қытымыр қыстың қаһары қайтып, қалың қардың шеті сөгілгенде, табиғат қорғаушылар мен эколог мамандар шаһарымыздың санитарлық жағдайын тексерді. Нәтижесінде қоршаған ортаға залал келтіргендер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тазалық сақшылары қыс бойы күл қоқыстан тазартылмаған аумақтарды көріп, төбе шаштары тік тұрды. Коммерциялық мекемелердің иелерін тазалыққа шақырды, ескерту берді. Понятно, Алатауский район. Мы до сих пор в Белийском. Мы вот делаем сейчас перерегистрацию, Алатауский район нас не принимает. Не, ну территориально-то у вас есть в черту город, поэтому вот это все надо заубирать. Ну ладно, если вы даже, допустим, область, вот это же надо все убирать, это ваша прилегающая территория. Табиғатты қорғаушылар Алатау ауданына қарасты Қарасу ықшам ауданының санитарлық жағдайын да тексерді. Мұндағы аумақ нағыз қоқыстың мекеніне айналған. Жол бойында ит өлекселеріне дейін жатыр. Аталған ауданның тазалығына Қарасу атты тұрмыстық қатты қалдықтарды шығару мекемесі жауапты. Бірақ бұл мекеме өз ісіне немқұрайлы қарап отыр. Тіпті ұйымның басшысы құзырлылардан қашып кездесуге келмеген көрінеді. Бүгінгі күні табиғатты қорғау полициясымен бірлесе отырып, Қарасу мекемесінің басшысына айыппұл салынады. Және де алдымыздағы сенбілікке осы Қарасу ықшам ауданында Алатау ауданының әкімшілігіне сенбілік ұйымдастырылды. Осы Қарасу мекемесінің басшыларымен, жұмысшыларымен бірлесе отырып, сенбілік ұйымдастыру жүктеледі. Қазіргі кезде тиісті басқарма мамандары Қарасу ықшам ауданының лас аумағын суретке түсіріп, қалалық мамандандырылған табиғатты қорғау прокуратурасына өтініш түсірмек. Онымен қоса қала әкімшілігіне Қарасу қоқысты шығару мекемесінің селқос жұмысын баяндап хат жолдауға ниеттеніп отыр. Рет кезінде аталған мекемеге 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Енді мәліметтерді сөйлетсек. Алматы қаласы бойынша қаңтардан бері өздеріне тиесілі аумақты таза ұстамағандарға 500-ден астам ескерту мен хаттама толтырылған. Нәтижесінде 14 миллион теңгеден аса әкімшілік айыппұл салыныпты. Қуат көзіне төлемақыны қалай төлеуге болады? Осыған дейін тұтынушы Алматы энергосбыт жарықпен жабдықтаушы мекеменің сайтындағы жеке кабинет арқылы төлем жүргізіп келген. Жалпы сайт арқылы есеп қисап жүргізу қарбалас жұмыстан бас көтер алмайтындар үшін ең оңтайлы тәсіл болатын. Енді бұл қызмет түрі осы жылдың 9 наурызына дейін ғана көрсетіледі. Алдағы уақытта қала тұрғындары ай сайынғы жарық ақысын интернет банкинг немесе ЕГОВ электрондық үкімет порталы арқылы төлей алады. Сонымен қатар абонент электр энергияға төлемді екінші дәрежелі банктерде, ақылы терминалдарда немесе Қазпошта акционерлік қоғам бөлімшелерінде жүргізуіне болады.